Добрый день, дорогие друзья, уважаемые подписчики, зрители, инвесторы компании Risk Property. С вами Агирима Слубаева, эксперт-менеджер компании Risk Property. Наконец-то мы открываем наш долгожданный вами летний сезон. И у нас сегодня в гостях уважаемые гости с Казахстана. Это всеми любимый, народный любимец, популярнейший певец, звезда казахстанской эстрады и шоу-бизнеса Кайрат Нуртас. Қайырлы күн, қайырлы күн. Қош келдіңіз Стамбулға. Рахмет, қош келдіңіз. Қалай жеттіңіздер, көңіл күйлеріңіз? Тамаша, көңіл күй өте жақсы. Қателеспесем, бүгін келдіңіздер, я? Иә, біз негізі Аланиядан келдік. Бүгін Стамбулға өзім келгеніме қатты қуанып тұрмын. Жалпы жиі болып тұрасыз ба Түркияда? Расын айтсам, жиі келіп тұрамын. Өзімнің кештеріммен келген кездер болды. Бірақ бұл жолы әрине үйлер көруге келіп тұрмын өзім. Осында тұрсам ба деген ойым бар, құдай қаласа. Ал ең бастысы Аланиядан үйді алдық деп есептесек болады, иншалла. Құтты болсын. Қадам сау, гүл бітсін дегім келеді. Рахмет, Алла разы болсын. В общем, знаете, смотрите, обычно публичные люди, в целом инвесторы, туристы, иностранцы, в Стамбул часто приезжают как бы за шопингом, за развлечением. И Кайрат в том числе обычно приезжает по гастроли, по концертам, по своим творческим делам, так скажем. Но в этот раз мне интересно, вот как инвестор, вот именно в покупке недвижимости, какие у вас ожидания? Какую недвижимость хотите купить в Стамбуле? Расын айтсам, мен өзім келе-келе осы инвестор болуға маған өте лайықты, өте ұнап жатыр болған. Егер де осының барлығын бұрында білгенімде, бүткіл ақшамды осы инвестиция құятын ем, расында. Себебі өте жақсы жұмыс, жастарға әсіресе, құтай қалса, алдыға қойған мақсатым өте көп, осынан үйлер алып. Қойған мақсаттарыңызды жете беріңіз. Жалпы, Кайрат, енді сіз өнер адамысыз ғой. Өнер адамдары әрқашанда бір нәрседен шабыт алу керек, да? Енді сізді біз қалай шабыттан барсақ едіңіз? Мен енді шабытты халықтан аламын ба көбінесе. Халықтың қолдауы, қошеметінен алып жатамын. Құдай қаласа, Стамбулда өзімнің өнерімді көрсетемін деген ойым бар. Өзімнің жаңа ескі әндерімді, хит болған әндерімді түркішеге аударып, иншалла, осы Стамбулдың да ең мықты әншісі боламын деген ойдамын. Алға қойған мақсатымыз сол. Алла, енді мен жақта ол мақсаттарға жету үшін біріншіден жаңағы өзіңіздің пәтеріңізді. Пәтерім болу керек, үйім болу керек. Сондықтан құдай қаласа, сіздерден үй аламын деген ойым бар. Ну, уважаемые друзья, то есть у нас, сами понимаете, мы, в принципе, с Кайратом ровесники, и, в принципе, я его понимаю так же, как и творческая личность, потому что он должен всегда вдохновляться чем-то, да? То есть в Стамбуле чем можно вдохновляться? Это шопингом, это здесь, это столица именно вот творческих личностей. То есть в Турции самые знаменитости, они проживают именно в Стамбуле. Естественно, нужна какая-то активная жизнь, поэтому по рекомендации компании Risk Property мы выбрали для Кайрата данный объект, который находится ближе к Босфору, в районе Шишли, а именно Бамонте. Но я так понимаю, вы уже по макету понимаете, да, что это у нас уже третья видеопрезентация, потому что данный жилой комплекс входит в топ-десятку самых крутых, самых инвестиционных объектов, не только по Стамбулу, но также по Турции, дорогие друзья. Вы помните, что в первой видеопрезентации мы снимали буквально на этапе котлована. За мной сейчас вот 44-этажная башня, которую сдали в эксплуатацию в 2021 году, примерно осенью. Сейчас, если вы даже спросите, да, есть ли тут свободные продажи недвижимости, то я могу сказать на 95% нету, к сожалению. Есть, конечно, большие планировки. Чуть позже мы обязательно вам покажем шикарнейший апартамент. То есть там потолки 3,20 метров, это натуральный мрамор, это дубовые паркеты и потрясающий вид
на Босфорский пролив. Қайрат, енді өзің білесің, Стамбулда жаңағы тек қана өте әйгілі өнер адамдары ғана емес. Бұл жақта керемет шопинг жасауға болады, керемет бизнес құруға болады. Yeah, мен енді бала кезімде осыдан бір 4-5 жыл бұрын шопингке қызығатынмын. Қазір мен келе-келе шопингке қызықпаймын. Тек инвестиция құю керек, маған құю керек. Басқа ойлар, басқа жұмыстар ойымда шынайсам. Өте дұрыс енді. Жалпы Стамбулда бізде Босфор деген естіген шығарсың. Босфор естігем. Ең сондай стратегически өте мұқты бір локацияда. Бұл деген Қара теңіз бен жаңағы Мраморное мореде оңтүстігі мен солтүстігін қосатын канал. Соны мұндан ғана көре аламыз. Я өте дұрыс. Бұл в целом данный объект, он славится вообще на рынке недвижимости Стамбула тем, что у него самый потрясающий вид не только на Босфорские мосты, так скажем, да, но сам канал. Понимаете, если вы заметили, в Бамонте и в Шишле в целом есть самые красивые, шикарные небоскребы, но, поверьте, я в каждой резиденции, в каждом жилом комплексе была и видела данный вид, но именно с данного комплекса самый шикарный вид на Босфорский пролив и Босфорские мосты. Мы сейчас это увидим? Обязательно. Қайрат, енді кішкене бір тағы да информация беріп кетейін. Қазір енді мына бірінші башнада жоқ деп отырмын, мысалы. Оны жоқ дедіңіз. Иә, инвестиционный предложение дейтін болсақ, ол жерде енді кішігірім бір квадратура алу керек. Мысалы, мына жерде жаңағы 1+1, 1+1, 44-45 квадраттар қазір жоқ. Бірақ әлі кеш қалған жоқсыз. Екінші блоктың енді ғана құрылысы басталайын деп жатыр. Ол жерде мысалы әлі де жаңағы 1+1, 2+1 пәтерлерді алуға қазірден басап ақша салсаңыз, оңайырақ болады сізге. Әрине, Res Property компаниясының жаңағы инвесторлары үшін сіздерге бір қолайлық жасайды боламыз. Және екінші блоктан алатын болсаң, Қайрат, өзің ол жерде жаңағы түгел ақшасын берудің қажеті жоқ. 50% ғана берсең жеткілікті, қалғаны жаңа 30 айға дейін бөліп төлеу ақылы. Солай алуға болады. Сондықтан да, құрметті достар, сіздер біздің арнамыздан ажырамаңыздар. Сіздерге қазір Стамбулдағы ең керемет пакетті көрсететін боламыз. Қайрат Мұрса, бізде енді 5 комнаталы дейікші. 4,5+1, дорогие друзья, полезная площадь составляет 160 квадратных метров. Қазір біз 44-ші қабаттамыз. Примерно енді 155 метрлік биіктікті құрайды. Бұл жер, өзіңіз көріп тұрғандай, мынау жаңағы гостиный жағы, қонақ үй десек болады. Қонақ үйден сразу жаңа балконға шығуға болады. Әжептәуір өте үлкен. Мына жерге жазып отырым күзде шай ішіп. Представляете, да, какой шикарный вид? Керемет қой. Пить чай с видом на Босфор, на город. Это, знаете, такая возвышенность, где ты себя чувствуешь Фатих Мехмед Султана, который завоевал Стамбул в свое время. Керемет шалды, да? Өте қатты ұнады маған. Шын айтсам, бөлек сезім. Шабыттанып, ән жазсыңыз келді ма тағы да? Иә. Ән де жазуға болады. Неше түрлі ой келеді екен. Расында барлық қазаққа осындай жерде тұруды нәсіп етсін Алла Тағала. Әмин. Айтқаныңыз келсін. Керегі маған үй, мен сүйсем сен де сүй. Ай, ай, шын сүйсен, мен жүй сүй, деген ән бар ғой, білесіздер ме? Мінекей, осылай Стамбул алақандағыдай болып тұратыны. Рас екен, көзім жетті. Құдай қалса, сіздерге осына үй бұйыртсын, нәсіп етсін. Қандай ғажап, өз көздеріңізден көрсеңіздер, тоймайсың расында. Не деген әдемі. Негізі өздер келіп көрген дұрыс. Иә. Шын ғой, иә. Сонда да құрметті инвесторлар,
дәл қазір Res Property компаниясының сайтына кіріп, заявка қалдырып кетсеңіздер болады. Біздің менеджерлер сіздерге толыққанды ақпаратты береді, өздеріңізді қарсы алып, осыны жаңағы өздеріңізді көздеріңізбен көрілеріңіз міндетті түрде керек, құрметті достар. Уважаемые друзья, обязательно Кайрат как-то советует увидеть эту всю красоту собственными глазами. То есть для этого оставляйте заявки. Наши менеджеры обязательно организуют вам ознакомительный тур. Енді жалпы армағарай көрек, меске түсіндіріп кетет. Негізі Түркияда үйдің барлығы осылай жаңағы ішінде барлығы жаңағы отделкасымен, ремонтымен тапсырылады. Биіктігі неше? 3-10. 3-10. 3-10. Мына встроенный кондиционерлер бар. Андай ретін емес бұрынғыдай. Жаңа технология бойынша. Жерді өзіңіз көріп отырғандай, мына дубовый паркет дейді ғой, еменнен жасалған нағыз ағаш. Және система умный дом полностью оборудована, да. Мына жердің барлығында міне гардеробы бар, бөлек жаңағы кухнясында шкафтары, бытовая техника, барлығы бар. Натуральный мрамор, өте жоғары сапада жасалған. 160 квадрат метр екен. 160. 160, соның өзінде өте үлкен көрінеді. Үлкен көрінеді, иә? Расын айтсам, иә. Шынымен де. Мынау міне енді алла жаса, бұл сіздің жататын бөлмеңіз деп айтайықшы. Керемет. Түндегі керемет. Түндегі бетті көрсеңіз, шамдар жанып тұр. Ана мос, бірінші мос деген жанып тұр. Чамлыжа мешітіңіз. Мешіт тұр. Иә, сол жақтарда жаңағы біздің Түркияның президенті тұрады. Реджеп Тайып Ердоған. Ақ мешіт жақта тұрады. Керемет. Әсеріңіз қалай жалпы? Айта алмаймын, сөзбен жеткізу мүмкін емес. Кешкіні сезіп тұрмын, кешке көрініс мүлдем бөлек болды секілді. Жақтай ұйқым да келмейді ғой мынада үйде мүлдем. Керемет көрініс. Құрдас, саған рахмет. Res Property компаниясымен келіп жұмыс жасаңыздар, көзбен көріңіздер. Расында менің көзім жетті. Өте сондай мықты компания екен, мықты жұмыс жасап жатырсыздар. Әйгерім, сізге рахмет. Ал сізге табыс, береке тілеймін. Алла разы болсын. Рахмет сізге. Ну что ж, дорогие друзья, на этом мы завершаем наш видеотур с Кайратом. На самом деле очень много дел. Сейчас поедем смотреть и другие объекты. Я очень рада, что третья видеопрезентация данного комплекса, который входит в топ-10 самых лучших объектов по Турции, удалось именно отснять с Кайратом. Если вам понравился данный обзор именно с Кайратом Нуртас, обязательно ставьте лайки. Пишите в комментариях. Если вы не подписаны на наш канал, обязательно подписывайтесь и на сайте компании Res Property оставляйте свои заявки. Наши менеджеры, как всегда, оперативно предоставят вам все необходимые информации. С вами была Екатерина Сылбаева, эксперт-менеджер компании недвижимости Турции Res Property. Всего доброго, до новых встреч!